Германияның Бад-Херсфельд қаласында пошташы роботты сынақтан өткізу жұмыстары басталды. Енді салмағы 150 келеге дейінгі ауыр сәлемдемелерді постбот атты құрылғы тасыйды. Оның биіктігі 1,5 метр. Құлтемір арнайы датчиктердің көмегімен пошташы адамдардың соңынан жүріп отырады. Постбот жол шетіндегі бордюрлерді оңай еңсереді, алайда бір кемшілігі баспалдақпен көтеріле алмайды екен. Соған қарамастан әріптестері пошташы роботтың көңілдеріне шыққаны жасырмайды. Бізде жүк көтергіштігі 40-45 келі болатын арбалар бар. Оларды 4-5 сағат бойы сүйреп жүру оңай емес. Алайда қазір бұл ауыр міндеттерді робот атқарады. Осындай тамаша құрылғының арқасында өміріміз айтарлықтай жеңілдеп қалды.